Алло, анашым, тыныштық па, не болып қалды? Тыныштық, ботам. Сенің амандығыңды біліп, даусыңды естейін дегенім ғой. Түу, анашым. Ол үшін түнгі сағат 3:30-да мазалап, қоңырау шалып тұрсыз ба? Ертеңге хабарлассаңыз болар еді ғой. Жұмыстан қазір келдім. Оның үстіне ертеңге біраз жоспарларым бар. Ой, сізде осы. Балам, түннің бір уағында мазалат деме. Осыдан 25 жыл бұрын, дәл осы уақытта сен де мен мазалаған болатынсың. Сол кезде сенің алғашқы ыңғылаған даусыңды естігендегі... Қуанышымды айтсаңшы. Қазірде сенің даусыңды сағынып, қоңырау шалып отырмын. Туған күнің құтты болсын, құлыным.